Армысыз құрметті көрермен, бірінші қарағанды телеарнасында жаңалықтар студияда Айнұр Азамат қыза. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына тоқталсақ. Женіс Қасымбек бақ өкілдерімен кездесті. Онда журналистердің баспаналы болуына қолдау көрсетілетін айтылды. Отбасы банк арқылы іске асатын бұл жобаға шамамен 1 миллиард теңге қаржы бөлінбек. Қарағанды облысындағы вакцинация орталықтары Pfizer компаниясынан Comirnaty екпесін сақтауға және тасымалдауға арналған арнайы тоңазытқыш жабдықтарды алады. Бұл препаратпен кімдер егіледі? Өңірімізде Тәттімбет атындағы 8-ші республикалық конкурс өтті. Онда 60-тан аса үміткер өнер көрсетіп, бақтарын сынады. Аймақ басшысы бақ өкілдерімен кездесті. Баспасөз мәслихатында Женіс Қасымбек облыс өміріне қатысты барлық сауалдарға жауап берді. Онда басты жаңалық журналистердің баспаналы болуына қолдау көрсетуіне баса назар аударылатын айтылды. Кездесуде өңірде атқарылып жатқан іс-шараларға тоқталған аймақ басшысы ондағы басты жаңалық журналистерді баспанамен қамтуға қолдау көрсететінін айтты. Оның айтуынша Қарағанды облысында отбасы банк арқылы іске асатын бұл жобаға шамамен 1 миллиард теңге қаржы бөлу жоспарланып отыр екен. Бағдарламаға 35 жасқа дейінгі жастар қатыса алады. Бұдан бөлек баспасөз мәслихатының басында Қарағанды облысының әкімі Женіс Қасымбек мұндай бетпе-бет кездесу өңірдегі эпидемиологиялық жағдайдың тұрақтануының арқасында мүмкін болған атап өтті. Күніне коронавирус инфекциясын жұқтырған 150-ге жоқ жаңа науқас анықталады. Бұл екі ай бұрынғы көрсеткіштен бірнеше есе аз. Қазіргі жағдай карантин режимін әлсіретуге мүмкіндік берді. Көптеген нысандар толықтай жұмыс істеп тұр. Бүгінгі күнге облыстың ауруханаларда 3214 орын дайындалған. Мысалы, екі ай бұрын облысымызда 6000-дан астам осындай орындар болатын. Қазір мына 3214 орынның тек қана 18% жүктемесі тек қана 18-19%. Бұл республика бойынша ең төмен көрсеткіштердің бірі. Қарағанды облысында тұрғын үй құрылысы жоғары қарқынмен жүріп жатыр. Тұрғын үйлердің басым бөлігі облыс орталығында салынуда. Мәселен, өткен жылы облыста 450 мың шаршы метрге жуық жер жалға берілсе, биыл олардың саны 700 мыңға жетеді. Алайда жаңа баспанаға қол жеткізе алатын азаматтар өте аз. Әсіресе бүгінде 1 шаршы метрдің құны айтарлықтай өскен. Сондай-ақ өз кезегінде Женіс Қасымбек өңірімізде ипподром салынатынын да айтып өтті. 2023 жылдың ортасына дейін аяқталады деп жоспарланған. Ипподром салынатын болады. Келесі жылда бюджеттен де, облыстық бюджеттен де қаражатты көздеп отырмын және инвесторларды табылып отыр қазір. Ол бір жылдың ішінде бітпейді, бірақ 23 жылдың ортасында ол ипподром Қарағанды қаласында болады деп уәдені береміз. Бағаның көтерілуіне тоқталған Женіс Қасымбек азық-түлік қауіпсіздігі тақырыбына да баса назар аударды. Өйткені құрылыс материалдары мен жанар-жағармайдың ғана емес азық-түліктің де бағасы көтерілді. Бағаны ұстап тұру үшін билік тұрақтандыру қорынан интервенция жасап жатыр. Это касается, кстати, и продуктов питания. Сондай-ақ облыста ауыл шаруашылығы өнімдерін тұрақтандырудың арнайы қорлары құрылып, олардың бағасын тұрақтандыру үшін үкімет тарапынан интервенциялар жүргізілуде. Сонымен қатар қант немесе қара құмық сияқты тауарлар бар. Олар өз елімізде өндірілмейді, олардың бағасын толықтай бақылай алмаймыз. Сондықтан біз аптасына 2-3 рет баға қозғалысын талдап, мүмкіндігінше бақылауға тырысамыз. Облыс әкімінің қатысуымен өткен баспасөз мәслихаты 2 сағатқа созылды. Женіс Қасымбек өмірінің әр саласына қатысты ондаған сауалға жауап берді. Бұл газдандыру, мәдениет нысандарын қаржыландыру, қоғамдық көліктердің тұрақты жұмыс істеуі және де тағы да басқа. Қарағанды облысындағы вакцинация орталықтары Pfizer компаниясынан Comirnaty екпесін сақтауға және тасымалдауға арналған арнайы тоңазытқыш жабдықтарды алады. Бұл препаратпен жасөспірімдер мен жүкті әйелдерді коронавирусқа қарсы вакцинациялау жоспарланған. Ол ерікті түрде болатыны баса айтылды.
Қарағандының алғашқы медициналық-санитарлық көмек орталығына екі стационарлық мұздатқыш сондаяқ екі портативті аппарат берілді. Бұл жабдық Pfizer вирусқа қарсы вакцинан сақтау және тасымалдау үшін өте маңызды. Ол 60-90 градусқа дейінгі төмен температураны сақтайды. Бүкіл облысқа арналған тоңазытқыштарды ArcelorMittal Теміртау компаниясы сатып алды. Бұл мақсатқа 180 миллион теңге жұмсалған. Облыстың әрбір қаласы мен аудан орталығы препаратты сақтау арналған мұздатқыштармен толық қамтамасыз етіледі. Pfizer компаниясының Камернати вакцинасы 12 және одан жоғары жастағы жасөспірімдерді вакцинациялауға арналған. Жүкті әйелдер жүктіліктің 16-дан 37-ші аптасына дейін, сондай-ақ лактация кезіндегі әйелдер, босанғаннан кейінгі кезең аяқталғаннан кейін, яғни 42 күннен кейін, барлық медицина қызметкерлері арнайы оқудан өтті. Вакцинация бірінші дозадан кейін 21-28 күн аралықпен екі рет жүргізіледі. Сондай-ақ Қарағанды облысы республика бойынша тоңазытқыш қондырғылармен қамтамасыз етілген алғашқы өңірлердің бірі. Айдар Дәуренұлы, Айнұр Азаматқызы, Дархан Алматов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда студенттер арасында сыбайлас жемқорлыққа қарсы үздік жоба байқауының жеңімпаздары марапатталды. Шараны сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаменті мен Сарыарқа адалдық алаңы жобалық кеңсесі ұйымдастырды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы үздік жоба байқауының жеңімпазы медициналық университетінің студенті Гүлнар Қамашева атанды. Ол жұмысында барлық студенттік клубтардың күш-жігерін біріктіретін, академиялық адалдық лигасының қағидаттарын жүзеге асыратын және сыбайлас жемқорлыққа қарсы сыртқы мониторинг жүргізетін бірыңғай кеңес құру үшін өңірдегі жоғары оқу орындарының негізін біріктіруді ұсынған көрінеді. Әзірленген жобалық жұмыстардың ішіндегі ең жоғары бағаланғандардың бірі осы болған. Жобаның ішінде бірқатар критерийлер ескеріліп, яғни, былайша айтқанда, түп нұсқа, идеяның жаңа болу, оны қолдануға мүмкіндіктері болу деген сияқты, және де ең бірінші кезекте студенттерге пайдасы тиетіндей, яғни, осы өскелең ұрпаққа жастар арасында пайдасы асып жүзеге асатындай. Осы орайда оқу орындарының ішінде Болашақ академиясы мен медицина университетінің жобалары, студенттер қатысқан жобалары үздік деп танылып отыр. Болашақ академиясының студенті Амина Қабдолла сыбайлас жемқорлыққа қарсы үздік жобалардың бірін ұсынды. Ол өз жұмысында университетіндегі сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін деңгейін анықтады. Біздің болашақтың өзінің республикасы бар. Болашақ республикасы. Бұл жобада жалпы коррупцияға қарсы біздің болашақтың ішінде қандай жобалар болады, соның барлығы жайлы айтылды. Онда таза сессия сияқты жобалар болады, әртүрлі мониторингтер өткізіледі, сенім жәшігі бар. Соны жылына екі рет ашып, студенттерге көмек көрсетеміз. Жазбаларды департаменттің жобалық кеңсенің және жастар үкіметтік емес ұйымдарының құзырлы өкілдерінің арасынан сарапшы топ іріктеп алды. Байқау жеңімпаздары жобаның әлеуметтік маңыздылығы мен автордың шығармашылық ерекшеліктерінің көрінісі сияқты критерийлер бойынша анықталды. Жеңімпаздар департамент басшысының дипломымен және қомақты ақшалай сертификатпен марапатталды. Айнұр Алғынбай, Дархан Алматов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахардағы ірі сауда үйлерінде қазақ тілін қысқа мерзімді оқыту курстары ұйымдастырылды. Шара шағын және орта бизнес саласының қызметкерлерін қамтыды. Басты мақсат мемлекеттік тілді оқытудың қолжетімділігін қамтамасыз ету болып табылады. Бүгін Тайыр сауда үйінде оқыту барысында сатушылардың мемлекеттік тілде қарым-қатынас дағдыларын қалыптастыруға арналған оқу құралы таныстырылды. Оқу құралын облыстық тілдерді дамыту басқармасының тапсырысы бойынша Қарағанды облысының тілдерді оқыту орталығы әзірлеген. Ол сондай-ақ пайдаланушылардың кең ауқым үшін электрондық нұсқада қолжетімді. QR-кодталған плакаттар сауда үйлерінің ғимараттарында орналастырылады. Қарағанды облысының тілдерді дамыту басқармасының тапсырысымен қоғамдық орындарда қызмет көрсетушілерге арналған 24 сағаттық курс ұйымдастырылуда. Қарағанды облысы бойынша бұл курс 24 сағатта, яғни сауда орындарында, басқа да қоғамдық жерлерде қызмет көрсетушілерге арналған курс, соларға қажетті 24 сағат ішінде қажетті сөз орамдары, күнделікті қолданатын фразаларына байланысты осыны оқыту курсы қамтиды.
Қазіргі уақытта халыққа мемлекеттік тілде қызмет көрсету сапасына көп көңіл бөлінуде. Осыған байланысты облыстың 12 өңірінде қызмет көрсету, шағын және орта бизнес саласының қызметкерлері үшін қазақ тілін оқыту бойынша қысқа мерзімді курстар ұйымдастырылды. Жыл сайын облыс бойынша қазақ тілі курстарында 2,5 мыңнан астам адам оқиды. Облыстық тілдерді дамыту және үйлестіру бөлімінің басшысы Айнұр Қалиева қысқа мерзімді курстармен облыс бойынша 641 адам қамтылғанын тілге тиек етті. Бұдан басқа 3 айлық курстарға, мемлекеттік тілді үйрету курстарына облыс бойынша 2,5 мың адам қамтылған. Қазіргі таңда қамтылушылардың негізі халыққа қызмет көрсету орындарының қызметкерлері және де шағын және орта бизнес өкілдері. Шара аяқталғаннан кейін курсқа сушыларына сертификаттар берілді. Сондай-ақ қазақ тілін үйренуге деген қызығушылықты сақтау мақсатында басқарма тілашар қысқаша сөздіктері мен қызмет көрсетудің түрлі салалары бойынша тілтану бейнероликтерін әзірледі. Дархан Алматов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өнірімізде Тәттімбет атындағы 8-ші республикалық конкурс бастау алды. Онда 60-тан аса үміткер үш аталым бойынша өнер көрсетіп, бақтарын сынады. Жер-жерден келген қатысушылардың өнерін біздің арна тілшілері де тамашалап қайтқан болатын. Толығырақ бейне материалда. 2-сі мен 4-ті күндер аралығында аймағымызда халқымыздың дарынды бір туар тұлғасы күйші Тәттімбет Қазанғапұлы атындағы халық аспаптарында орындаушылардың конкурсы өтті. Еліміздің әр өңірінен келген жас орындаушылар 2 күн бойы қыл қобыз, прима қобыз, домбыра аспаптарында классикалық туындылар және халық күйлерінен бақ сынайды. Салтанатты шараны Қарағанды облыс әкімінің орынбасары ашып, қатысушыларға сәттілік тіледі. Тәттімбет Қазанғапұлы атындағы республикалық байқау бұл сіздің өнеріңізге деген үлкен жанашырлықтың және де өздеріңізге жас өнерпаз қауымға деген қолдауды түрде қабылдауымыз керек. Себебі осындай үлкен жиындардың барысында бір-бірімен танысады адамдар, ой бөліседі, тәжірибе алмасады және өнерін шығады. Сондықтан да осындай байқаулар неғұрлым көп болса, бұл ешқайсымызға артық. Жас өнерпаздардың өнерін қазылар алқасы мүшелері анықтап марапаттайтын болады. Ал олардың құрамында белгілі халық музыкасын шеберлері, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткерлері, халықаралық байқаулардың лауреаттары мен мәдениет қайраткерлері бар. Айтуларынша басты назар аударатын дүние әр қатысушының өзіндік ерекшелігі мен орындаушылық өнері. Енді басты талап Тәттімбет бабамыздың күйін дәріптеу, жастардың шығармашылығын шыңдау. Енді айтып отыр қожаңа, Атырау, сонау Қостанайдан келіп отыр деп. Тек қана Қарағанды емес, Тәттімбеттің күйін тартатында жер-жерге насихаттау бүкіл Қазақстан бойынша. Осы ісіміз іскесіп атыр деп ойлаймыз, осы ойымыз. Ұйымдастырушылардың айтуынша жарыстың деңгейі жыл өткен сайын жоғарылап келеді. Байқау 3 күнге созылды. Жабылу салтанатында лауреаттарды марапаттау рәсімі және олардың қатысуымен гала-концерт өтті. Айнұр Шалғынбай, Дархан Алматов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда парасат жолы жобасын жүзеге асыру жалғасып жатыр. Ол адалдық, инабаттылық, әділдік принциптерін қалыптастыруға, сондай ұлттық мәдениет құндылықтарын насихаттауға бағытталған. Осының аясында Гоголь атындағы қалалық кітапханада қоғам қайраткері ақын Қуаныш Мақсотовпен кездесу өтті. Парасат жолы жобасы адалдық, әділдік, парасаттылық, сондай-ақ қоғамда ұлттық мәдениет пен рухани құндылықтарды ілгерілетуді көздейтін бастаманың бірі. Ақын Қуаныш Мақсұтовтың жемқорлықпен күрес көптің көкейінде жүрген мәселе екенін және осы ретте парасат жолының республикалық деңгейде құрылуы, орталықтардың кітапханаларда ашылуы, антикор мен кітапхананың бір-бірімен қарым-қатынасты жолға қоюы парасатты бастама екенін және сауаттылық кітап оқу арқылы қалыптасатынын атап өтті. Біздің жастарымыз, біздің зиялы қауымның өкілдері, біздің болашаққа деген көзқарасы, отанға деген махаббат әлі қай уақытта болмасын, іскерлікке, білімділікке жетелейтін көрерменмен айтатын әңгімеміз бұл біз қайындай жағдайда
осы мемлекетімізді нығайта аламыз. Біз қандай жағдайда бүгінгі жастардың рухын асқақтатып, оларды жақсылыққа үндей аламыз. Сонымен бірге жалпы осын жасау үшін не қажет деген әңгіме айтылады. Кездесу барысында кітапхана қызметшілері мен өңіріміздің студенттері қоғам қайраткеріне жадында жүрген сауалдарын қойып, парасаттылық жайлып пікір алмасты. Оны қоғам қалай түсінеді, жастарға берері бар ма деген сұраққа ақынның өз айтары бар. Парасат алаңына келушілердің барлығы осы парасат дегеннің өзі не екенін түсіндіру ғана емес, парасаттылықпен бірлесіп ынтымақпен мемлекетті нығайтуға бір үлкен ұйытқы болуға негіз салу. Орталықта 9 айдың ішінде 200-ден астам кездесу өткен. Ондағы басты мақсат қоғамды парасаттылыққа шақыру, қылмыстық істен ада болу. Ұлттық мәдениет құндылықтарын насихаттау да басты қағида болмақ. Жоба ашылғаннан бері түрлі сала мамандарымен кездесу іс-шаралары жиі өтіп тұратын көрінеді. Қарағандыдағы жәрменкеге шаруа қожалық иелері 1,5 мың тоннадан астам өнім әкеледі. Облыста ауыл береке дәстүрлі жәрменкелер маусымы жалғасуда. Қарашаның 6-сы күні қала тұрғындары етпен көкөністі қол жетімді бағада ала алатын болады. Қарағандыда 6 қарашада Global City көтерме тарату орталығының аумағында кезекті ауыл шаруашылығы жәрменкесі өтеді. Оған облыстың 8 ауданынан ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілер сондай-ақ өндеуші кәсіпорындар қатысады. Жәрменкеге 1,5 тоннадан астам өнім жеткізіледі деп күтілуде. Ауыл шаруашылығы кәсіпорындары 185 тонна ет, 990 тонна картоп, 250 тонна көкөніс, 54 тонна сүт өнімдерін әкелмек. 390 мың дана жұмыртқа, 27 тонна балық өткізу жоспарланып отыр. Қарағандылықтарға нарық бағасынан 10-15% арзан өнім ұсынылмақ. Мәселен, ет түріне қарай келісі 1800-2200 теңге, картоп 40 қабат сәбіз және қызылша 100 теңге, пияз 90 теңгеден сатылады. Жәрменке 6 қараша күні сағат таңертеңгі 9:00-де ашылып, кешкі 19:00-ге дейін жалғасады. Global City-ге нөмірі 40-56-5-146 автобустармен және нөмірі 02 және 29-шы маршруттармен жетуге болады. Көлік иелеріне ыңғайлы болу үшін орталық аумағында үлкен тегін автотұрақ бар. Бізге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.